Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары, есірткі сатушылар мен тұтынушылардың жолын кесуге көмектесетін диджитал карта ұсынды. Ол әзірге елордада істейді. Қосымшаның көмегімен кез келген азамат есірткі қылмыстарының орнын белгілеп көрсете алады. Егер қылмыстың жасырын жарнамасына куә болсаңыз, espol.kz сайтына кіріп, картаға фотосуретті оңай жүктей аласыз. Тәртіп сақшылары белгіленген мекенжайды көріп, есірткі саудагерлерін құрықтайды. Қолдау көрсеткен Еспол қоры 2021 жылдан бері есірткі қылмысына талдау жүргізген. Мәселен, бүгінге дейін 3000 есірткі бизнесі 2000-ға жуық хабарландыру жойылды. Каждый гражданин активный может зайти на... Өкінішке қарай нашақорлық дерті жыл сайын жасарып келеді. Жастарымыздың есірткіні сатуы, оны тасымалдау қайғылы жайт. Президент те бұл дертпен күресу керек екенін айтқан болатын. Әрбіріміз белсенді азамат болсақ та, кәсіпкер болсақ та, таралуын тоқтатуға күш салуымыз керек.